Біз Қарағандыдамыз. Қап-қара Қарағандыда аппақ көзіміз. Міне біздің пойызымыз, біз түстік уже. Енді автовокзалға бара жатырмыз автобусқа. Иә? Если честно бар ғой, иә? Көмірді тапқан аппақ. Қара. Аяз. Кассадан Теміртауға билет алып жатыр. Қолым ручканың несінен осындай қалды. Это еще кофе. Алдыңыз ба? 9:23-те. Онда ішке кірейік, әлі 20 минут бар. 20 минут ма? Күтіңіздер бізде Теміртау. Бірақ терезе аяздан еш нәрсе көрінбейді. Мындай мұз болып қатып қалған ғой, иә? Терезеде. Қуанып тұрсыз ба? Сол баяғы мен 4 жыл бойы университетке қатынаған жігітлер ішім мұздай. Селеңіз мұздай. Үйренбеппіз, ұмытып қалыппыз. 1,5 Алматыда жүргеніміз 2 жыл болса да. Теміртауға келіп жүргенде де таксимен барып жүрдік, иә? Или біреу күтіп алады. Иә, көбіне анау неден? Кольцевойдан алып солай кетеді ғой. А мында келерде такси. Қарағандыға келген кезде күтіп алды ғой. Иә, 3 Өзіміз жарым таксимен жылдай барған болды. кезде. Біз Теміртаудамыз. Теміртауда күн ашық екен, ады күн. Пакетпен, дорожныймен жүрміз. Күн суық, бірақ қараңыздаршы, кәдімгідей көрінеді бу. Корзинаны көрсет. Үлгерейік. Мына біздің корзина. Біз гүл сататын жерге соғып, осындай әдемі букет алдық. Енді бара жатырмыз үйге. Біз уже подъездеміз. Заттармен тұрмыз. Қазақтар келіп жатыр. Әже көрсін. Ой, папа. Сәлем деңіз, папа. Папа, сәлем деңіз. Санады ғой. Сәлем, сәлем, сәлем. Видео ғой. Ертең ютубтан өздеріңіз көресіздер. Сәлем. Қашып кетті. Қонақ үйде, үйде қонақ көп. Мен кухнядамын. Үйде барлығы бар. Мама, папа да келді. Олар да білмеген біздің келетінімізді. Ешкім білген жоқ негізінде. Сонымен осындай. А, кстати, мен торт жасадым. Красный бархат. Айналасын корждауға, үгіттеп жасауға уақытым болған жоқ. Өйткені 1-2 сағаттың ішінде барлығын тез бітіріп тез керек болды. Және Теміртауда менің құралдарым жоқ. И печенье выбивай. И мында молочная девочка торт. Осылай. Бәріміз Нұрсұлтан. Конечно же, аяқ киім. Қыс болғаннан кейін осы қаңсыр. Деген сөз бұл. Бүкіл комната. Жанна, айта берейін. Дәуір апа, туған жасыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын, өзіңіз інілер, балаларыңыздың алдында, немерелеріңіз алдында. Жастан жасқа солай Рахмет, рахмет. Ал мен қанат апаларда сен сөйлемейсің ғой. Нұрсұлтан деген бауырым, әжесі. Бастырып, басып қойшы. Енді киіңіз едік, иә. Киіп отыр десей, киіп отыр де енді. Кәне. А, Нұрсұлтан сөйлейміз. Ал енді осы бүгін Жиналып отқан барша ағайын туысқандардың барлықтарына алғыс айтамын. Рахмет айтшы. Әжемнің 70 жасына біздер өзіміз кеше айтып звондаған кезде келмейміз деп едік. Атамның 70 жасына өзім келе алмай қалдым да. Сосын әжемдікіне келейін, неғылмай бүкіл жұмыстың бәрін ысырып тастап, осы жерге келіп отырмын. Бұл сыйлық аздық етеді біздерге. Өйткені біздің анамыз, шешеміз болғандықтан биыл Құдай қаласа көктемде әжемізді умраға сертификатын қажылыққа, кішкене қажылыққа бұйырса әжемізді алып барамыз. Құр болып қолым бос келмейді, бір несін алып келіп едім. Немерелеріміздің бәрі осындай болсын, шапан жапсын, 70-ке толайық, ағайындар. Бәрімізді жылауықса шетіміз. Бұны Көркем, менің қайын сіңілім. Көркем, Аружан, шын атым жоқ. Жіберейін ба саған осы видеоны? Иә. Подружкаларыңа көрсетесің ба? Иә, көрсетемін. Сен, сен. Ерке қыз. Кімсің? Ерке қызбын. Иә, менің ерке қызым. Көркем, Көркем. Самал болар толғандырған, айдын шалқар көл бетін. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбетің. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбетің. Көлдің жүзін нұрландырып, тұрма сенің дидарың. Сол бейнеңді тұрған күліп, су бетіне қимадым. Ескегіңді берші маған, мен есейіп сен еспе. Су күлкісі сыңғырлаған, сенің күлкің емес пе? Су күлкісі сыңғырлаған, сенің күлкің емес пе? Ой, мам! Ойбай! Жоқ, тұрманда жоқ екен, сенде бар екен. Байқамай қалыппын мен деймін ба? Әнші ғой үлкен. Ұят болып қалды, ұят болып қалды, қатты ұят болды. Бір өлең айтып бер енді. Жаңағы несі бірақ қол. Әже, видео. Зульфия, кел. Қалайсың, ерке бала? Жақсы. Ты на мой менің влогыма түсіп жатсың. О, боже мой. Өзіңді өзің ютубтан көресің потом. Не надо. Почему? Ну ладно, ладно. Бұл ерке бала, а мына ерке қыз. Міне Көркем, иә? Көркем. Жаным, жаным, жаным. Қалай екен Қаратау? Теміртау қалай екен, суық па? Нормально. Суық па, нормально ма? Нормально, средний. Не то, что в Караганде. Караганду 30 минут ғой, бірдей ғой Қарағанды мен температура. Спрашиваю Теміртау. А. Привет. Привет. Достарым бәріне сәлем берсем ме де? Тихо. Ну, сегодня бабушкин день рождения. Я хочу ее поздравить. Желаю ей долгой счастья. Желаю ей много удачи, чтобы она всегда веселилась, чтобы она никогда не болела. Мы тоже жили хорошо и долго и счастливо. Еще, добавь, добавь. Есть дух. Давай. Стихи есть? Стихи? Для бабушки есть? Для Конечно, бабушки. Давай. Я хочу, чтобы ты жила долго и счастливо. Удачи тебе всегда, желаю я тебе. Әжелер қайда? Әжелер қайда? Әжелер қайда? Хочу, чтоб все твои родственники и знакомые тоже жили долго и счастливо. Вижу, что чиста твое сердце, добрая душа. Поздравляю тебя с днем рождения. Опмай, опмай, әжелер қайда? Дәуіт қайда, Дәуіт? Негізі бар бір нәрсе. Болат, опмай, опмай деп қойсаң. Болды ма? Опмай, опмай, әже саған деп қой. Түнгі сағат 1-ден асты. Қонақтарымыздың барлығы кетті. Мен ыдыстарды енді жуып біттім. Өзіміз отырып шай да ішіп алдық. Енді мен газ жуып жатырмын. Яғни бүгін бешбармақ болды, қайта-қайта шай демдедік, сондықтан газ бір күнде қатты бөлініп қалған. Уже үлкен кісілер төсек салып ұйықтап жатыр. Ал мен газды жуып бітіп ұйықтайтын боламын. Баршаңызға қайырлы түн. Бүгінгі күн өте қызықты болды деп ойлаймын. Арнаға жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Әжелеріміз жүз жасасын.